Солтүстік Қазақстан облысында Есіл өзені күннен күнге көтеріліп келеді. Өңірде Сергей су қоймасы 1,5 есеге толып, бұрын-соңды болмаған деңгейге жетті. Қазір қатты ағыстың арнасы 3 метр 40 сантиметр үстінде ағып жатыр. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, Есіл өзені ернеуінен шықса, жағадағы 11 ауыл топан судың астында қалуы мүмкін. Сондықтан көктемгі тасқынның алдын алу шаралары күшейтіліп, қауіпті аймақтардың тұрғындарына ескерту жасалды. У нас возникает угроза потопления населенных пунктов. Есіл өзені арнасынан асса, Шалақын, Есіл, Қызылжар ауданларының жағаға жақын орналасқан ауылдарын су басуы мүмкін. Бұл елді мекендерде 400-дей адам тұрады. 3-4 күнде су Петропавл қаласына жетеді. Онда Заречный кентіне қауіп төніп тұр.